Өңірдегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысына жасаған жұмыс сапары барысында Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов Қарағанды маргарин өнімдерін дайындайтын кәсіпорынның жұмысымен танысты. Аталмыш зауыт Евразиан Фудс холдингіне кірді. Ол Қазақстанда және Орталық Азия елдеріндегі тамақ өнеркәсібі бойынша жетекші кәсіпорындардың бірі. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Қарағанды маргарин зауыты Евразиан Фудс холдинг компаниясының құрамына енген өндіріс ошағы. Мұнда 200-ден астам өнім түрі дайындалады. Оның ішінде маргарин, майонез, кетчуп, өсімдік майы, табиғи майлар, сондай-ақ өндеуге арналған маргариндер жатады. Мекеменің жұмысымен еліміздің ауыл шаруашылық министрі Асқар Мырзахметов танысты. Министрге цехта дайындалатын өнімдердің артықшылықтары таныстырылды. Кәсіпорын сапалы өнім дайындау үшін өндірістің барлық кезеңдерінде қатаң бақылау жүргізіледі. Ол үшін арнайы сертификатталған екі зертхана орнатылған. Бүгінде холдингтің құрамына екі зауыт кіреді. Алайда үшінші зауытын салынып қалуы да ықтимал. У нас сейчас мы в разработке большой проект по строительству маслоэкстракционного завода в Кустанайской области. И мы подходим к этому вопросу комплексно. Мы также работаем с фермерами, переориентируем их на выращивание подсолнечника. То есть мощность завода будет свыше 300 тысяч тонн подсолнечника. Айта кетейік, Қарағанды облысы елордамыз бойынша азық-түлік белдеуіне жататын аймақ. Сол себепті де министр Асқар Мырзахметовтың қаламызда есеп беруі кездейсоқтық емес. Естеріңізге сала кетейік, агроөнеркәсіптік кешенді дамыту бағдарламасына ауыл шаруашылық кооперациясындағы ұсақ және орта шаруашылықтарды дамыту басты мақсат болып табылады.